Сәлеметсіңдер ме оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы тыныс алу мүшесі. Бүгінгі сабақта адамның тыныс алу жүйесінің неден тұратынын білесіңдер. Бүгінгі сабақтың тірек сөздері: өкпе, легкие, lungs, ауа тамырлар, бронх, bronchs, кеңірдек, трахея, trachea, мұрын қуысы, носовая полость, nasal cavity. Табиғаттағы тірі ағзаның бәріне оттек керек екенін білесіңдер. Біздің денеміз тұрақты оттегімен қамтамасыз етуді қажет етеді. Оттегі ауаны құрайтын негізгі газдардың бірі. Ауа адамдар, жануарлар мен өсімдіктер тіршілігі үшін қажет. Біз тыныс аламыз, немесе ауамен дем аламыз. Ендеше, ауамен дем алу үшін бізге не көмектеседі? Әрине, тыныс алу мүшелері. Ендеше, тыныс алу мүшелеріне тоқталайық. Ең алдымен өкпе, легкие, lungs. Келесі кеңірдек, трахея, trachea. Келесі ауа тамырлар, бронх, bronchs. Және мұрын қуысы, носовая полость, nasal cavity. Дем алу қалай жүзеге асырылады? Ауа өкпеге мұрын не ауыз арқылы өтеді. Мұрын қуысында ауа шаңнан тазартылады, жылиды әрі ылғалданады. Өкпеге осындай тазартылған, жылынған ауа барады. Ауа жұтқыншақ арқылы көмейге түседі. Одан әрі кеңірдекке өтіп, тағы да тазарады, әрі ылғалданады. Кеңірдек екі ауа тамырға бөлінеді. Олар өкпеге жалғасады. Өкпе тыныс алу жүйесінің басты мүшесі болып табылады. Біз қалай тыныс аламыз? Тыныс алу кезекпен демді ішке тарту мен сыртқа шығарудан тұрады. Демді ішке тартқанда өкпе ауаға толады. Оттек қанға өтеді. Ал демді шығарғанда өкпе қысылып, көмірқышқыл газды сыртқа шығарады. Терең дем алғанда және демді шығарғанда ауа тамырлары көмектеседі. Ауа тамырлары қалай аталушы еді ағылшынша? Бронх. Трахея бұл не? Бұл трахея орысша, қазақшасы кеңірдек. Және бізде басты ауа тамыры болады, primary bronchi. Және көмекші бұл secondary bronchi деп аталады. Яғни второй бронх и главный бронх. Енді біз өкпеге тоқталайық. Өкпе, легкие, lungs. Оң жақтағы өкпе, сол жақтағы өкпеге қарағанда сәл үлкендеу болады. Адам өкпесінің көлемі әдетте 3-5 литр болады. Ал шыныққан спортшылардың өкпесі 7 литрге дейін ұлғаяды. Сондықтан қанша күш жұмсаса да олардың тынысы тарылмайды екен. Тыныс алу мүшесіндегі ең маңызды мүшелерінің бірі өкпе деп айттық. Ендеше осы өкпені өте жақыннан қарап көрейікші. Өздерің көріп отырғандай, бұл бізде өкпе. Ортасында тұрған не? Дұрыс айтасыңдар, бұл біздің жүрегіміз. Келесі, мұндағы берілген кішкентай нүктелер нелер? Бұлар бізде ауа тамырлары. Яғни бронх, bronchs. Ал мұндағы ұзын түтікше секілді бұл кеңірдек, трахея, trachea. Және мұндағы берілген бізде оң жақ өкпе және сол жақ өкпе. Жаңа айтқанымыздай, оң жақ өкпе сол жақ өкпеге қарағанда үлкендеу. Неліктен екенін білдіңдер ме? Себебі онда жүрек бар екен. Сол себептен оң жақ өкпе сол жақ өкпеге қарағанда үлкенірек. Өкпені шынықтыру өте маңызды. Терең тыныс алу әркімнің өзіне ғана тән ерекшелік. Әр адамның өзіндік тыныс алу ырғағы болады. Денені шынықтыру және спортпен айналысу тыныс алу сапасын жақсартады. Адам ағзасы оттек тапшылығын сезінгенде
тыныс алу жиілігі артады. Балалар, суретте берілген тыныс алу мүшелерін өздерің тауып көріңдерші, және міндетті түрде 3 тілде қайталаңдар. Бірінші, мұрын қуысы. Носовая полость. Nasal cavity. Келесі, ауа тамырлар. Бронх, bronchs. Келесі, кеңірдек. Трахея, trachea. Және өкпе, легкие, lungs. Бәрекелді балалар, жарайсыңдар. Тыныс алу мүшелерін жаттап алыңдар.